қайырлы күн құрметті оқушылар бүгін сіздермен тұрақты электр тогы тарауына түрлі деңгейде есептер шығаратын боламыз бірінші есеп көлденең қимасының ауданы 20 оның минус екі дәрежесі метр квадрат так берілгенін жазып алайық қимасының ауданы S. 20 оның минус екі дәрежесі метр квадрат өткізгіштен 10 секунд ішінде 10 секунд жиырма кулон заряд өтсе зарядты q әріппен белгілейміз q жиырма кулон онда ток күшін табуымыз керек ток күші I. ток күшінің формуласын жазатын болсақ ток күші I тең q бөлінген t иә yeah? зарядтың уақытқа қатынасы яғни мынандай өткізгіш болатын болса бізде өткізгіш сым иә yeah? сонда өткізгіштің мына көденең қимасының ауданы мынау no, s сонда он секунд уақыт ішінде жиырма кулон заряд өтетін болса осы өткізгіштегі ток күшін табуымыз керек иә а q бөлінген т осы формуланы пайдаланып шығаратын боламыз яғни i q бөлінген t бізде мынау q қанша жиырма бөлінген он сонда екі ампер яғни өткізгіш арқылы өтетін ток күші бізде екі амперге тең келесі егер тізбектегі ток күші бес ампер болса тұқшы ай 5 ампер 5 ампер болса өткіштің көлейінен қимасы арқылы 2 секунд ішінде өтетін заряд дейді тұтын 5 секунд бізде уақыт белгілі білгілі 2 секунд ішінде өтетін заряд яғни уақыт 2 секунд заряд табу керек q ал топ күшінің формуласын бағана жазық. i тең q бөлінген солай ма осы өрнектен біз мынау зарядты табуымыз керек q ді сонда q тең болады i көбейтілген t болады иә сонда уақытты біз мына ток күшіне көбейтуіміз керек сонда i көбейтілген t орнына қояйық сонда q тең i бізде қанша бес уақыт бізде екі секунд сонда 10 кулон болады екен яғни зарядтың өлшем бірлігі кулон келесі электронды сәуелік түшедегі анодтағы ток күші 0,48 ампер ток күші ай 0,48 ампер жарты сағатта 0,5 сағат анодқа келетін электрондар саны табуымыз керек электрондар саны N. яғни бұл жерде уақыт сағатпен берілген иә біз сағатты секундқа өткізіп алуымыз керек сонда нөл бес сағат ол бізде мың секунд болады ал енді электронды санын қалай табамыз ол үшін біз ток күштің формуласын пайдаланатын боламыз иә ток күштің формуласы i тең q бөлінген t ал мына жерде q дегеніміз ол q заряд ол электрондар саны электронның зарядының көбейтіндісіне тең q тең n көбейтілген е сонда осы мынау екінші формуланы ә, мына жердегі бірінші формадағы мына зарядтың орнына алып барып қояйық иә сонда мынау N көбейтілген е дегенді біз мынау зарядтың орнына қоятын болсақ сонда бізде I тең болады n көбейтілген е бөлінген т ал енді осы жерден біз электрондар санын табайық электрондар саны n тең болады сонда мынау жоғары қарай ток күшімен көбейтіледі иә а көбейтілген t бөлінген е болады орнына қояйық бізде ток күші нөл қырық сегіз көбейтілген уақыт мың сегіз жүз болды иә уақытты біз сағаттан секундқа өткізіп алдық ал электрондар саны 1.6, алты онның минус он тоғыз дәрежесі нөл қырық сегіз бен 16 алтыны қысқартып жіберетін болсақ нөл бүтін оннан үш болады иә нөл бүтін оннан үшті мың көбейтсек бес жүз қырық бес жүз қырық онның мына онның минус он дәрежесі жоғары қарай он тоғыз болып шығады плюс он тоғыз болады яғни осынша электрон бар деген сөз иә жарты сағатта анодқа келетін электрондар саны бес жүз қырық көбейтілген дәрежесі келесі ток күші отыз микроампер Берілген жазу алайық бірінші ток күші бізде ай сонда а тең отыз микро деген ол онның минус алты дәрежесі ампер иә өткетің көлденең қимасы арқылы бір нано секунд уақытта уақыт белгілі уақытт бір нано секунд нано деген оның минус тоғыз дәрежесі секунд өтетін электрондар саны табуымыз керек иә электронның заряды берілген міне жақшаның ішінде электрондар саны N яғни бағанағы формуланы пайдаланамыз яғни ә, q тең I көбейтілген t деп жазсақ та болады иә яғни заряд дегеніміз ол ток күші уақыттың көбейтіндісі q тең I көбейтілген t одан кейін тағы да зарядтың q тең n көбейтілген е деген мынандай формуласы бар иә осы екі формуланы теңестірейік теңестіретін болсақ I көбейтілген t тең болады n көбейтілген иә осы жерде электрондар санын табамын сонда n тең болады а көбейтілген t бөлінген е орнына сан мәндерін қойып біз электрондар санын табайық так ток күші бізде қанша 30 көбейтілген онның минус алты дәрежесі уақыт онның минус дәрежесі бөлінген электрондар саны ә, электронның заряды 10 минус дәрежесі ең бірінші дәрежелер естеп алайық мына жер оның минус алты дәрежесі ал мынау оның минус тоғыз дәрежесі көбейтіліп тұр иә көбейтілген кезде дәрежелер қосылады сонда оның минус он бес дәрежесі болады иә жоғарыда онның минус он бес дәрежесі ал мына астындағы оның минус он тоғыз дәрежесі сонда бөлген кезде дәрежелер азайтылады сонда азайтқан кезде оның төрт дәрежесі қалады екен ал енді отызды бірде алтыға бөлетін болсақ былай жазайық отыз бөлінген бірде алты көбейтілген онның төрт дәрежесі өлген кезде 18-де 75 шығады екен. Яғни 18-де 75, 10-ның 4 дәрежесі. Жуқтап 19 деп алуымыз болады. Яғни 19 10-ның 4 дәрежесі. Яғни электрондар саны 1 наносекунд ішіне өтетін электрондар саны 19, ол көбейтілген 10-ның 4 дәрежесіне тең болады екен. Түсінікті ғой, яғни мына екі формуланы пайдаландық. Осы екі өнекті теңестіріп отырып, біз электрондар санын тауып алдық келесі көлденең қимасының ауданы көлденең қимасының ауданы S 10 мм квадрат так миллиметр квадратты біз метр квадратқа өткізейік сонда 10 көбейтілген 10-ның мили ол 10 минус 3 дәрежесі оның квадраты минус 6 дәрежесі болады метр квадрат мыс өткізгіші арқылы 3,2 ампер ток жүреді яғни ток ай 3,2 ампер еркін электрондардың концентрациясы концентрация кішкентай N, 2 көбейтілген онның 28 дәрежесі ә, метр минус 3 электрондардың жылдамдығын табуымыз керек бұл жерде электрондардың заряды белгілі сол өткіштен өтетін электрондардың жылдамдығын табу керек в ал енді ток күшінің ә, концентрацияға тәуелділік формуласын пайдаланып біз электрондардың жылдамдығын табамыз сонда ток күшінің формуласы а тең в көбейтілген е e, көбейтілген н көбейтілген с иә yeah? бұл бізде ток күшінің ә, концентрацияға тәуелділік формуласы бізде ток күші белгілі ә, өткештің көденең қимасының ауданы концентрация барлығы белгілі біз осы өрнектен жылдамдықты табайық сонда жылдамдық в тең болады ай бөлінген е н с солай ма орнына қояйық сан мәндерін бөлінген бірде алты оның минус он тоғыз дәрежесі концентрация бізде екі оның 28 сегіз дәрежесі аудан он көбейтген оның минус алты дәрежесі болады екен ал енді біз мына жердегі үш екі мен бірде алтыны қысқартатын болсақ мына жерде екі қалады иә и мынау жоғарыдағы екі мен мынау астындағы екіні қысқарта салайық сонда мынау астындағы жиырма сегіз тек қана дәреже қалды иә Ә, бірінші пластик оның минус он тоғыз дәрежесі мен оның минус алты дәрежесін көбейтіліп тұр ғой көбейтілген кезде дәрежелер қосылады ең бірінші осы екеуін болсақ жиырма болады екен иә ал мына жерде оның жиырма дәрежесі болып тұр сонда минус жиырма бес қосылған жиырма сегіз болады да оның үш дәрежесі болады, ә, болады, болады. ал мына жерде астына бізде тек қана он қалды иә сонда бірді онға бөлетін болсақ нөл бүтін оннан бір онның үш дәрежесі болады екен немесе біз оны былай жүз ә, деп алуымызға болады солай ма жүз метр секунд яғни ә, осы өткізгіш арқылы өтетін электрондардың жылдамдығы жүз метр секундқа тең болады екен келесі есеп қимасының ауданы жиырма миллиметр квадрат темір өткізгіштегі электрондардың қозғалыс жылдамдығы белгілі ә, ток күшін табуымыз керек көлденең қимасының ауданы S, жиырма миллиметр квадрат так оны біз метр квадратқа өткізейік мынау милли деген ол онның минус үш дәрежесі сондықтан да жиырма көбейтілген онның мына жерде квадрат бар иә сонда минус үштің квадраты минус алты болады метр квадрат электрондардың жылдамдығы в нөл бүтін жүзден екі метр секундқа тең болып тұр а миллиметр секунд иә миллиметр секунд онды өткізетін болсақ былай жазайық екі көбейтілген деп жазатын болсам милли онның минус үш дәрежесі и тағы мына екі нөл мен мына жерде екі мен минус бес дәрежесі болады ток күшін табуымыз керек одан кейін темірдің малярлық массасы белгілі мына жақшаның ішінде иә малярлық массасы тығыздығы белгілі екен ә, электрондар саны мен атомдардың саны тең дейді былай жазып қоюымызға болады электрон n электрон тең n атом ә, а деп жазып қоямыз ба осылай екеуінің электрон мен атомдардың саны бірдей екен мына қарайтын болсақ электронның заряды авогадро тұрақтысы белгілі иә біз ток күшін табуымыз керек ток күші ай яғни бұл жерде ток күшінің концентрацияға тәуелділік формасын пайдаланатын боламыз яғни формула i тең в көбейтілген е n с солай бізде жылдамдық пен жылдамдық аудан белгілі және электрондардың заряды белгілі иә бірде алты онның минус он тоғыз дәрежесі концентрацияны керек сонда бізде мына формулада концентрация жоқ иә yeah? ол үшін біз ә, мынау есептің шартын қарайтын болсақ малярлық масса берілген темірдің иә yeah? тығыздығы белгілі біз концентрацияны табу алуымыз керек яғни зат мөлшерінің формуласын пайдалана отырып концентрацияны тауып алатын боламыз яғни зат мөлшері new иә yeah? new тең м м немесе н бөлінген н солай ма яғни мынау екі өрнекті мен теңестіретін боламын сонда теңестіретін болсақ м бөлінген м тең н бөлінген н авогадро ал енді мына масса дегеніміз ол тығыздық пен көлемнің көбейтіндісі солай ма м тең ро көбейтілген в сонда осы массаның орнына мен мылай ро көбейтілген в ны апарып қоюма болады иә сосын концентрация деген н ол бірлік көлемдегі молекулалардың саны сонда осы жерде мен мынау эн тауып алып н табатын болсам мынау екеуі көбейтіледі иә н көбейтілген V болады бұл бізде молекулардың санын тауып алдық яғни концентрацияның формуласынан молекулалар санын тауып алдық және мына жердегі N-нің орнына осы өрнекті былай апарып қойма болады солай ма сонда орнына апарып қоятын болсақ ρ көбейтілген в массаның орнына апарып қойдық бөлінген m ал молекулалар санының орнына n көбейтілген v, бөлінген n авогадро деп жазуға болады сонда мына жерде екі в мен в көлемдер қысқарады иә концентрацияны табатын болсақ ро көбейтілген n авогадро бөлінген m болады иә осы мынау формуланы мына өрнекті мен мынау ток күшінің концентрацияға тәуелдік формасынан ә, орнына апарып қоямыз иә мына жерге апарып концентрацияның орнына мына жерге апарып қоямын және ток күшіні тауып алума болады так <coughs> өшіре салайық яғни бізде ток күшінің формуласы I, тең V, E, N, S, иә осы жерде мынау концентрацияның орнына біз бағанағы келтіріп шығарған N, тең ро көбейтілген n авогадро бөлінген маярлық масса иә осы формуланы мын екінші формуланы мынау бірінші формадағы концентрацияның орнына не істейміз апарып қоямыз иә сол кезде ток күші дегеніміз а тең болады в көбейтілген е көбейтілген n нің орнына ро көбейтілген н авагадро с бөлінген н болады екен орнына қояйық бізде жылдамдық екі көбейтілген оның минус бес дәрежесі электрон бірде алты оның минус он дәрежесі ал тығыздық қанша мына жерге қарайтын болсақ жеті бүтін оннан тоғыз онның үш дәрежесі аудан белгілді. мына жерге жазамыз бөлінген маярлық масса темірдің мөлдік массасы мына жерде жазылып тұр иә елу сегіз так елу сегіз оның минус үш дәрежесі ал мына жердегі инавагадро көбейтілген с дегенді мен былай мына жерге көбейтіп жазып салайын иә өйткені мына жерге қазір сыймай қалды көбейтсек бізде жүз жиырма болады жүз жиырма көбейтілген онның он жеті дәрежесі иә он жеті так мынау жүз жиырма ал енді есптейік бірінші дәрежеді естеп аламыз иә мынау оның минус бес дәрежесі мынау оның минус он тоғыз дәрежесі болып тұр сонда қосатын болсақ екеуі қанша болады оның жиырма төрт дәрежесі иә минус жиырма төрт ал мына жерде оның үш дәрежесі мен оның он жеті дәрежесі қосатын болсақ жиырма дәреже болады екен оның жиырма дәрежесі сонда мынау ә, оның минус жиырма төрт дәрежесі мен оның жиырма қосылған кезде минус төрт дәреже қалады ал мына астындағы минус үшпен қысқартап салайық иә оның минус төрт дәрежесі мен оның үш дәрежесін қысқартатын болсақ жоғарыда оның минус бір дәрежесі қалды ал енді көбейтіп бөлген кезде мынау екіні көбейтсек бірде алтыға үш бүтін екі болады тығыздық бізде жеті тоғыз оған көбейтсек 25 бес ә, ал енді оны көбейтейік жүз жиырмаға иә бөлеміз елу 8 сегізге сонда бізде елу үш шығады екен елу үш онның минус бір дәрежесі болып тұр ма так сонда былай жазайық елу үште төрт болып тұр да елу үш бүтін онның минус бір дәрежесі онда жуықтап алғанда біз 5 бүтін оннан үш деп алуымызға болады иә немесе 5, так былай жазайық бесте үш ампер яғни ток күшін тауып алдық иә ток күшінің формуласы мынау бірінші өрнекпен анықталады иә а тең vн в көбейтілген е көбейтілген н көбейтілген s в деген жылдамдық е деген электронның заряды н концентрация с өткіштің көлденең қимасының ауданы ал енді бізде мынау формада концентрация берілмеген сондықтан да концентрацияны зат мөлшерінің формуласын қолдана отырып тауып алдық иә яғни M бөлінген м н бөлінген н мына массаның орнына ро көбейтілген в деген формуланы апарып қойдық ал мына ннің орнына концентрацияның формуласын пайдаланып ә, молекулар санын табатын болсақ ол концентрацияны біз көлемге көбейтеміз иә апарып қойған кезде көлемдер қысқарды және бізде мына екінші формула келіп шықты иә осыны мынау бірінші формулаға апарып қойдық келесі өткізгіштің бойымы өтетін ток күші 20 ампер ұштарындағы кернеу 2 вольт болса оның кедергісі дейді ток күші ай 20 ампер иә кернеу 4 вольт болатын болса өткізіштегі өткізгіштің кедергісін табу керек кедергі r бұл жерде біз тізбектің бір бөлігі үшін ом заңын қолданамыз яғни ом заңы ай у бөлінген р иә осы жерден біз мына табайық кедергін табатын болсақ r тең болады у бөлінген ай мына екеуінің орны ауысады ток күші астына түседі бөліміне иә ал енді орнына қояйық сонда кернеу төрт ток күші жиырма бөлетін болсақ нөл бүтін оннан екі кедергінің өлшем бірлігі ом нөл бүтін оннан екі ом болады екен келесі суретте амперметр мен вольтметрдің көрсетуі бойынша кедергінің мәнін табуымыз керек яғни бұл бізде мынау екі а деп қойған ол бізде амперметрдің көрсетуі иә ал мынау сегіз вольт деген ол вольтметр яғни мынау бізде амперметр бұл вольтметр амперметр әрқашанда тізбектей жалғанады ал вольтметр параллель жалғанады солай ма берілген жазып сонда ток күші бізде ай амперметрдің көрсетуі қанша екі иә екі ампер болып тұр ал вольтметрдің көрсетуі кернеу яғни у қанша болып тұр сегіз вольт болып тұр иә сонда у тең бізде сегіз вольт деп жазамын кедергінің мәнін табу керек р бізде мынау р деген ол кедергі иә yeah? осы қаншаға тең кедергінің мәнін табу керек яғни бұл жерде де біз тізбектің бір бөлігі үшін ом заңын қолданамыз а тең у бөлінген р осы жерден кедергіні табатын болсақ у бөлінген ай болады иә мынау екеуінің орны ауысады у бөлінген ай кернеу бізде сегіз бөлінген ток күші екіге тең болып тұр сонда төрт ом болады екен кедергінің мәні бұл жерде мынау жалғанып тұрған кедергінің мәні төрт ом келесі ұзындығы төрт метр так берілгенін жазып алайық өткізгіштің ұзындығы л 4 метр оның ауданы S 0,4 мм миллиметр квадрат милли оның минус 3 дәрежесі квадрат болғанықтан минус 6 болады метр квадрат сымның кедергісін табуымыз керек болат сымның иә мына жерде болат деп айтылған иә яғни болаттың меншікті кедергісі мына жерде жазылған меншікті кейдерге белгілі біз болат сымның кедергісін табуымыз керек яғни өткіштің кедергісінің оның өлшеміне тәуелділігі формасы келесі формулаи яғни ро көбейтілген л бөлінген с бұл кедергінің өткізгіштің ұзындығына ауданына және меншіктік кедергіге тәуелділік формуласы кедергінің формуласы осы формуланы пайдаланып біз сымның яғни болат сымның кедергісін табуымыз керек р тең болады бізде меншікті кедергі қанша он екі онның дәрежесі болып тұр иә ал ұзындық бізде төртке тең болып тұр бөлінген аудан нөл бүтін оннан төрт так мына жерде қарайтын болсақ аудан нөл бүтін төрт миллиметр квадратпен берілген иә осылай қала берсін өйткені мына жерде меншік кедергі қарайтын болсақ миллиметр квадратпен беріліп тұр иә сонда миллиметр квадрат миллиметр квадрат қысқарады сонда ә, біз мына жердегі метр квадратты жазбаймыз миллиметр квадратпен есептейміз түсінікті ғой иә өйткені мына жерде миллиметр квадрат пен миллиметр квадраттар қысқарып кетеді сонда мына жердегі төрт пен нөл бүтін қысқартатын болсақ мына жерде нөл бүтін болады бөлсек жүз жиырма көбейтілген минус екі дәрежесі оның минус екі дәрежесін ә, былай көбейтсек жүз жиырмаға бізде бір бүтін оннан екі болады екен иә бір бүтін оннан екі яғни болат сымның кедергісі бір бүтін оннан екі келесі өткізгіштің ұзындығы бір бүтін оннан метр так l тең бір бес метр сымның кедергісі өткіш сымның кедергісі R, кедергі R, нөл жетпіс бес метр осы өткіштің кедергісі он екі бүтін бес катушка жасауға қажетті сымның ұзындығы дейді так мынау бізде r бір болатын болса r екі он екі бес метр 10. так кедергінің өлшем бірлігі он иә сымның ұзындығын табуымыз керек сонда мынау л бір болатын болса л екіні табу керек яғни есептің шартында бастапқыдағы өткіштің ұзындығы бір бүтін оннан бес болатын болса оның кедергісі нөл жетпіс бес ом болды иә егер де осы сымның ұзындығы ә, осы сымның ұзындығы он екі бүтін бес осы сымның кедергісі он екі бүтін бес ом болатын болса біз ә, сымның ұзындығын табуымыз керек яғни бұл жерде қарайтын болсақ осы осы өткізгіштен осы өткізгіштен деп айтылған иә яғни өткізгіште бірдей яғни кедергінің формуласын жазатын болсақ кедергі ол ро л көбейтілген с иә яғни бастапқыда кедергі р бір ұзындық л бір болды иә ал келесіде кедергі р екі болды ро л екі бөлінген с Қя? осы екеуін пайдалана отырып мен сымның ұзындығын табатын боламын яғни yani есептің шартында осы өткізгіштен деп тұр яғни yani бізде өткізгіштер өзгерген жоқ яғни yani бізде мына меншікті кедергі екеуінде де меншікті бірдей болады меншікті кедергіні табатын болсақ бірінші өрнектен ро тең болады r бір көбейтілген S, бөлінген л бір иә ал екінші өрнектен де дәл солай тауып алатын болсақ ро тең болады р екі көбейтілген с бөлінген л екі болады осы екеуін теңестіреміз өйткені бізде өткізгіш сымдар бірдей болып тұр теңестіретін болсақ осы екі өрнекті r бір с бөлінген л бір тең болады р екі с бөлінген л екі болады иә сонда бізде мынау өткіштің көлденей қимасының ауданы қысқарып кетеді осы жерден мен мынау л екіні табуым керек л екі сонда л екі тең болады мынау л бірді былай қарай көбейтеміз иә сонда л бір көбейтілген р екі бөлінген р бір орнына қояйық л бір бізде қанша бір бүтін оннан бес р екі он екі бес бөлінген р бір нөл жетпіс бес еспен кезе бізде 25 шығады. 25 метр болады екен. Яғни өткізгіш сымның ұзындығы катушка жасауға қажетті сымның ұзындығы 25 метр. Міне, жазақ 25. Келесі кедергілері 1 Ом, 2 Ом және 3 4 Ом резисторларды AB нүктелерінде ток көзіне қосқанда олардың жалып кедергісі дейді. Яғни біздер мына төк төрт өткізгіш белгілейміз кедергілері бір ом болатын екі ом және үш және төрт ом болатын төрт өткізгіш былай жалғанып тұр сонда а б нүктесіндегі ә, егер а б нүктесін бізде мынау а мынау б нүктесі сонда а б нүктесін біз ток көзінен қосатын болсақ сонда жалғадық иә өткізгіш сымдар арқылы былай жалғаған кезде олардың жалпы кедергісін табуымыз керек сонда а б нүктесіне жалған кезде бізде мынау р бір кедергімен, мен ер төрт кедергі тізбектей жалған тұр иә екеуі екеуі тізбектей жалғанып тұр ал мына жерде r2 кедергі мен r3 кедергі қалай жалғанып тұр олар да тізбекте жалғанып тұр яғни ең алдымен осы екі өткіштерді анықтап алайық кедергілер қандай болады екен бірінші кезекте егер мен r1 мен r4 кедергіні табатын болсам яғни олар тізбектей жалғанып тұр Тізбекте жалған кезде r1 4 кедергі тең болады r1 қосылған r4 солай ма екінші кезекте мен r2 үш кедергіні тауып Сонда ол R2 қосылған R3 болады. Яғни, екеуі де тізбекте жалғанып тұр. Мысын анықтап алғаннан кейін екеуі бір-біріне параллель жалғанып қалады, ә? Мына екеуін қосқаннан кейін бізде R1 4 кедергі, R2 3 кедерге параллель жалғанады. Сонда үшінші кезекте біз мынаны айтамыз. R жалпы тең болады R1 2, 1 4 көбейтілген R екі үш бөлінген болады р бір төрт қосылған р екі үшке солай ма бірінші яғни мына суретке қарап отырып біз параллель тізбектейді анықтап алдық сонда а б нүктесіне жалған кезде а б нүктесіне жалған кезде р бір кедергімен р төрт кедергі тізбектей жалғанып тұр сонда р бір төрт тең болады кедергілерді қосамыз иә сонда р бір қанша бізде бір қосылған r 4 кедергі 4 сонда жалпы 5 ом болып тұр е r 1 4 кедергі 5 ом болып тұр ал екінші кезекте яғни yani мына формуланы пайдалана отырып r 2 3 кедергінің кедергілерін таба r 2 3 r 2 бізде 2 ом. қосылған r 3 қанша 3 ом, е яғни 5 10 шыға деген ал енді есте алған кезде бізде мынау r 2 3 кедергі r бір төрт кедергіге параллель жалғанып тұр яғни мынау үшінші өрнекті пайдаланып біз ә, жалпы кедергіні табамыз сонда жалп болады, жалпы кедергі тең болады R жалпы екеуі де бес он шықты сонда бес көбейтілген бес болады бөлінген он болады сонда жиырма бесті онға бөлетін болсақ екі бүтін оннан бес он болады екен ал енді келесі есепте мысалы а нүктесі жоғарыда да болуы мүмкін иә мысалы аб б нүктесі мына жерде болуы мүмкін өткіштер былай жалғануы мүмкін немесе мына нүктеде болуы мүмкін иә сондай жағдайларды да қарастырайық мысалы мына нүктеде дәл сондай регистрлар берілген оларды ток көзіне қостық бірақ бұл жерде а нүктесі мына жерде болып тұр иә яғни мынау мынау арқылы біз ток көзіне қостық сонда бұл жерде р екі кедергі мен эр бір кедергі екеуі тізбектей жалғанып тұр иә ал эр үш кедергі мен эр төрт кедергі екеуі Бұлай тізбектей жалғанып тұр сонда тізбектей жалған кезде кедергілер тауып сонда r бір екі тең болады r бір бізде қанша бір ал r екі екі ом иә сонда r бір қосылған r екі бізде үш ом болады екен келесі r үш және r төрт кедергілерді табатын болсақ r үш төрт тең болады r үш қосылған r төрт тең болады жеті ом солай ма жеті ом ал енді r бір екі кедергі мен 3 үш төрт кедергі мына екеуі бір біріне параллель жалғанып қалады солай сонда үшінші кезекте былай табамыз р жалпы тең болады р бір екі көбейтілген р үш төрт бөлінген р бір екі қосылған р үш төрт орнына сан мәндерін қойып есептейік сонда r бір екі бізде қанша шықты үш көбейтілген жеті астында он болады сонда 21 бір бөлінген 10. екі бүтін оннан бір болады екен яғни бұл жерде біз егерде а б нүктелерін ә, ауыстыратын болсақ иә мына есеппен қарайтын болсақ а нүктесі ә, мұна ер, мұна ал, нүктесі мына жерде орналасқан еді иә мына жерде орналасып тұр ал келесі есепте а нүктесі мына жерде орналасқан яғни егерде ә, а б нүктелерін өзгертетін болсақ иә регистрларда Ө, ток көзіне қосатын а нүктелерін өзгерткен кезде бізде кедергілердің мәні өзгереді екен келесі егерде мысалы а б бұл нүктесін былай өзгертетін болсақ сонда а нүктесі мен б нүктесі мына жерде тұр иә яғни осы регистрларды ток көзіне осы былай а б нүктесімен қосқан кезде ол кезде қарайтын болсақ р екі р үш және R төрт кедергілер тізбектей жалғанып тұр сонда оны ең алдымен р екі үш төрт кедейді тауып сонда r2 қосылған r3 қосылған r4 болады иә тізбектей жалған кезде кедергілер қосылады сонда жалпы кедергі r2 бізде 2, ом иә қосылған r3 үш ом r4 төрт ом болып тұр яғни мына жердегі сан мәндерін қойдық сонда 9, ом болады екен. Ал енді осы R2 3 4 кейдерге, мына R1 кейдерге мен параллель жалғанып тұр. Сонда жалып кейдерге тең болады. R1 кейдері қанша бізде? 1 Ом, иә? R 2 3 4 көбейтілген R1 болады, бөлінген R1 қосылған R2 3 4. Так, ордан қоятын болсақ, 9 бөлінген он бола ма сонда нөл бүтін оннан он болады екен яғни қарап тұратын болсақ мынау есептерде сан мәндері бірдей кедергілердің иә бірақ тек қана реистрларды ток көзіне қосатын нүктелердің орны ауысып тұр иә егер де нүктелердің орны ауысатын болса онда кедергілердің мәні де өзгереді екен келесі параллель қосылған тізбектегі кедергі он ом кедергі R 12 10 болып тұр кернеу кернеу у жүз вольт 2 минут ішінде осы өткіш арқылы өтетін токтың жұмысын табуымыз керек уақыт белгілі T 2 минут иә yeah? минутты секунд өткізіп алайық сонда 120 секунд болады Өткіш арқылы өтетін токтың жұмысын табуымыз керек а бізде есептің шартына параллель қосылған сондықтан да параллель жалған кезде токтың атқарған жұмысы а у квадрат бөлінген р т деген формуламен анықталады иә ал тізбекте жалған кезде а тең а квадрат р т болады яғни мен мынау бірінші өрнектен пайдаланып жұмысты таба аламын а тең болады у квадрат сонда жүз жиырманың квадраты кедергі он екі иә ал уақыт бізде жүз жиырма болып тұр бұл жерде мынау жүз мен он екіні қысқартуыма болады иә жүз жиырма мен он екіні қысқартатын болсақ мына жерде он қалады так ал енді жүз жиырманың квадраты он екінің квадраты 144 қырық төрт болатын болса 14400 төрт болады екен иә сонда 14400 төрт көбейтілген тағы он болады көбейтсек сонда 14 144 жүз қырық төрт былай жазайық жүз қырық төрт көбейтілген онның үш дәрежесі деп жазайық иә джоуль өткіштігі жұмыс а 400 жул токшы i 40 ампер 40 ампер өткіштегі э өткіштен 3 үш дегі... үш минут ішіндегі так өткіштің кейдергісін табу керек өткіштің 3 минут ішіндегі кейдергісі дейді т 3 минут уақыт белгілі үш минут ішіндегі өткіштің кедергісін табу керек R. так токтың атқарған жұмысы I тең I квадрат R t солай ма осы жерде мен мынау Кейдерген табамын кейдерген табатын болсақ r тең болады A бөлінген i квадрат t орнына қойық ә, есептейік токтың атқарған жұмысы төрт жүз бөлінген I квадрат так а квадрат дегенді былай жазайық қырық көбейтілген қырық иә осылай жазайық көбейтілген уақыт минутпен берілген минутты біз секундқа өткізіп алайық сонда жүз сексен секунд ал енді мына жердегі былай қысқарта салайық иә мына төрт пен төртті қысқартайық сонда төрт болды сонда жоғарыда бір бөлінген жүз сексенді төртке көбейтсек жеті жүз жиырма жеті жүз жиырма сонда бөлген кезде бізде Ө, нөл бүтін 13 үш иә біз оны былай 13 көбейтілген оның минус 4 дәрежесі оң деп жазуыма болады т оқушылар бүгінгі сіздермен тұрақты электр тогы тақырыбына есептерді шығарып біраз есептер талдадық егер есептердің шығару жол, оса, ә, жазып, жолы түсінікті болатын болса комментарияға өз ойларыңызды жазып қалдырсаңыздар мен келесі жолы есептерді талқылаған кезде бұдан да күрделі есептерді шығаратын боламын егер каналға тіркелмеген болсаңыз каналға тіркелуді ұмытпаңыздар өйткені осындай тағы да видеоларды жіберіп алмас үшін міндетті түрде каналға тіркеліп өз ойларыңызды комментарияға жазып қалдырыңыздар назарларыңызға рахмет